Облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық және құрылыс басқармалары 11 айда атқарған жұмыстарына есеп берді. Басқарма басшыларының айтуынша жылқы жылы жұртқа жайлы болды. Іс ілгері жылжып, ілкімді тірлік тындырылды. Айталық Ақбұлақ бағдарламасының орындалуы бойынша соңғы 5 жылда 253 елді мекен ауыз сумен толық қамтылды. Бұл өңірімізде мекен еткен 3 миллионға тарта тұрғынның 85% құрайды. Гүлсанат Қалмырзақызының бейнематериалында. Оңтүстікте 8 қала 932 елді мекен бар. Ауыл аймақты таза ауыз сумен қамтыған Ақбұлақ бағдарламасы арқылы биыл 39 нысанның құрылыс жұмыстары жүргізілді. Бұған кеткен қаражат та ауқымды 8 миллиард теңге. Ал электр қуаты мен көгілдір отынды бұрын соңды армандаған ауылдар өркениет игілігіне қол жеткізіп мәре сәре болды. 70 елді мекенге табиғи газ тартылып 200 мың тұрғынның тұрмысы түзелді. Қазақстан Республикасы мен Өзбекстан Республикасының шекараларын анықтау белгілеу кезінде Мақтарал ауданында электр қуатымен қамтамасыз ететін кернеуі 110 киловольттық екі тізбелі электр желілері Өзбекстан аумағында қалып кеткен. Бүгін күнге осының нәтижесінде Мақтарал Сарыағаш аудандарында электр қуатына тапшылық орын алып отыр. Бұл мәселені шешу мақсатында жобасы күрделі болып табылатын Сарыағаш ауданы аумағында орналасқан 220 киловольттық Қызыл Әскер қосалқы подстанциясының құрылысына жобалық сметалық құжаттамасы әзірленіп, қазіргі таңға мемлекеттік сараптама қорытындысы алынды. Тындырымды тірлік еткен басқарма басшысы жетістіктермен қатар жеделдетіп жетілдіретін тұстарды да атап өтті. Мәселен, Күнгейде 3452 көпқабатты тұрғын үйдің жартысына жуығын күрделі жөндеуден өткізу қажет. Жылу маусымына дайындық 100% деп сендірді сала басшысы. Журналистердің су сапасы санитарлық талапқа сай келмейді. Елді мекендерде нендей шара қолдануда деген сұрағына басқарма басшысының жауабы мынау. Действительно, бар ондай елді мекендер қазіргі таңда біздің жаңа зерттеулеріміз бойынша 34 елді мекенде ондай нелер фактілер анықталған. Бұл жөнде 2013 жылы аудандық бюджеттен 7 елді мекенге меморандум қондырғы орнатқанбыз. Аудандық бюджеттен қаржы қарастырып, сөйтіп мәселе шешілген 7 елді мекен. Қалған 27 елді мекенге осы 2014 жыл қаржы қарап, толық мәселесін шештік. Жылқы жылында өңірдегі құрылыс жұмыстарына 66 миллиард теңге бөлінген. Қаржының 95% игерілді. 306 нысанның құрылысы жоспарланып, оның 151-і келер жылға қалды. Білім беру, денсаулық, спорт, мәдениет, мемлекеттік мекемелер. Бас аяғы 129 нысан ел игілігіне берілді. 25-і жыл соңына дейін бітеді деп күтілуде. Елбасының осы жолдауына сәйкес қазір әкімшілік іскерлік орталығы өздеріңізге белгілі. Сол жерде жеті үйдің құрылысы басталып, келесі жылы тапсырылады деген ниетте отырмыз Құдай қаласа. Біздің облыс бойынша 48 апатты мектеп болған. Оның жаңағы 32 мектебі биылға құрылысы қаралып, құрылысы жүріп отыр. Нақты енді биыл жылдың аяғына шейін бір мектеп тапсырылады деп отырмыз, келесі жылға 11 нысанның құрылысы жоспарланып отыр. Қол жетімді баспана 2020. Бұл бағыт бойынша өңірімізде 69 көпқабатты тұрғын үй бой тіктеді. Соның 19-ы жанра қатына берілді. Ал қарапайым жұрттың шыдамын түгесіген Құрсайдағы мектеп әлі қолданысқа берілер емес. Мердігер компания жыл соңына дейін тапсыруға уәде беріп отыр. Сақалды құрылысты сағызша созған мердігерге бүгінде 30 миллион теңге айыппұл салынды, дейді сала басшылары. Басында мердігерлері дұрыс болмады, бірақ бүгінгі таңда құрылысы толық дайын. Біз осы судың мәселесі шешілді. Олардың несіне бойынша осы 26-27 күні толық мектепті тапсырамыз деген ниеттері болып отыр. Гүлсанат Қалмырзақызы, Талғат Елеубеков, Бақдәулет Разақ, оңтүстік ақпарат.